Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбек қызы. Еңбек мигранттары енді еліміздің аумағында еркін алаңсыз еңбек ете алады. Бұған өткен жылдың ақпан айында қабылданған еңбек көшіп келушілерге рұқсат беру туралы заң сеп болып, соның арқасында аймағымызға заңды түрде гастарбайтерлерінде көптеп келіп жатқаны. Ағымдағы жылдың басынан бері еңбекке көшіп келушілерге жеке тұлғада жұмыс жасау үшін барлығы 599 рұқсатнама беріліп, бюджетке арнайы салықтар төленіп мигранттар еркін жұмыс жұмыстарына кірісті. Бүгін біздің тілшілеріміз олардың бірқатарымен аяқтай барып танысты. Сонау Өзбекстан елінен қаламызға құрылыс салуға келген Мадаменов талантта өткен жылы біздің елдегі мигранттарға қатысты қабылданған жаңа заңда жаңалықтан естіп қуаныштан жарыла жаздаған. Содан биыл жаз басталысымен салығын төлеп тиісті қағаздарын рәсімдесімен емін еркін еңбектерін бастаған. Қай жағынан дейім дегенде документ туралаған жақсы, ешкім ешкім етпейді, бәрі жақсы, осылай. Жұмыс, қазайын тозы, знакомый адам. Акшаны уақытында береді, келіскен акшаны. Мұндай жаман адам емес, миграционныйда тоже документ дайындағанда без очередь сразу бәрі жақсы. Мұндай қиын ештеңесі жоқ. Келеміз, осылай жұмыс жасаймыз. Сіз онда біздің елде қара жұмыспен құрылыста өзге-өзге көршілес өзбек азаматтарына сұраныста көп. Жұмыс берушілердің айтуларынша өзбектер өздеріне тапсырылған жұмысты тиянақты істеп, нысан сапалы салады, келісіміне сай арзан қолдау еңбек ақысына да қалтасы толады. Өзбек, я их давно знаю. Өзбектерді мен көптен білемін, олар жұмысқа жақсы және сапалы істейді. Сол себепті үйімді салуға заңды түрде құжаттарын рәсімдеп, 5 Өзбекстан азаматын алдырдым. Жұмысты аяқтаған соң келісілгенде еңбек ақыларын беріп, елдеріне қайтарамын. Заңды негізде елімізге келетін еңбек иммигранттарының келу мерзімі бір жылдан аспау керек. Егер қажеттілік туындаса, үш айдан бірнеше мәрте мерзімі ұзартылып та беріледі. Тек бір тұлғаның әкелген жұмыс күші 5 адамнан көп болмауы міндеттеледі. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің 2014 жылғы 8 ақпандағы номер 76 бұйрығына сәйкес қазіргі таңда көші-қон полициясы бөліністері тарапынан еңбек иммигранттарына жеке қажеттілікті қамтамасыз ету үшін жеке тұлғаларда жұмыс жасауға рұқсат беру жалғастыруда. Рұқсаттың жеңілдетілген түрі жеке қажеттілікті қамтамасыз ету үшін жеке тұлғаларда жұмыс жасайтын шетелдіктерге ғана беріледі. Бір жеке тұлға өзінің үй шаруашылығында 5-ден көп емес еңбек көшіп келушілерін тартуына болады. Үстіміздегі жылы барлығы 599 иммигранттың аймағымызға аяқ басуына заңды келісім берілді. Соның 500-ден астам басым көпшілігі Өзбекстан азаматтары болып шықты. Жандос Хамза, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТГ телеарнасы. Шекара арқылы аймағымыздан заңсыз шаян алып өтпек болған көршілес Ресей азаматы құрықталды. Браконьерлікпен айналысқан шетел азаматын Бөрлі аудандық ішкі істер бөлімінің полиция қызметкерлері аудан аумағындағы Ақсай шекара бекетінен ұзатпай қолға түсірді. Күдіктіні тінткен тәртіп сақшылар ресейлікті тергеу барысын азаматты шаян алып өтпек түгелі шекара асуға да рұқсат етілген рұқсатнамасы жоқ болып шығады. Нәтижесінде 2000-ға жуық шаянмен күдікті қамауға алынды. Батыс Қазақстан облысы Бөрлі аудандық ішкі істер бөлімінің полиция қызметкерлері Ақсай шекара бекетінде заңсыз балық ресурстарымен айналысқан Ресей елінің азаматын құрықтады. Тергеу шаралары жүргізу барысында күдікті азаматын шекара арқылы тиісті құжаттары жоқ 1802 дана шаяндарды өткізбекші болғаны анықталды. Қазір уақытта тергеу амалдары жүргізілуде. Орал қаласының халықаралық әуежай бағытындағы көлік көпірінде жөндеу жұмыстары басталды. 7-8 шақырымды құрайтын жолды жаңғыртуға қаражат КПО БВ компаниясының әлеуметтік төлемдерінен бағытталып отыр. Көлік қозғалысына кедергі келтірмесі үшін мердігерлер көпірдің бір бағытын ғана жауып, жол жабынын ауыстыруды қолға алыпты. Көлік көпірлерінің ахуалы көңіл көншітпейді. Жүргізушілердің құлақты жауырылған арыздары ескеріліп, бұл жолдарды жөндеу мәселесі де шешімін тауып жатыр. Бірақ өз кезегінде қозғалысқа кедергі келтіретін тұстары тағы бар. Дегенмен жүргізушілер уақытша шыдамдылыққа шыдап бауға тырысуы қажет. КПО БВ арқылы 2014-те жұмыстар жол жөндеу жұмыстары басталды. Ол енді Деркул кентігіне апаратын ұзындығы 5.2 шақырым жолы, және де арқаралық аэропорт Посепный ауылына баратын 7-8 шақырым құрайтын жолдарымыз 2014-тен басталған. Және де күрделі жөндеу жұмыстар Сарайшық көшесінде.
Көпір құрлысына қаражат табиғат қойнауын пайдаланушылардың әлеметтік төлемдерінен бағытталып отыр. Бұл көпір облыс орталығын халықаралық әуежаймен, саяжайлармен және жақын арадағы ауылдармен тікелей байланыстыратын бірден бір жолдардың бірі болып табылады. Шахарымыздағы басты жолдарды қаржыландыруда бюджетке түсер салмақты азайтуға басымдық берілді. Соның ішінде әуежайға апаратын көпір, бұған қоса Сарайшық көшесінің жолына күрделі жөндеулер жасалады. Бұл істер Алматы Инжстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құзырына тапсырылған. Қазіргі таңда Подсепный ауылына баратын көпіріміз жұмыстары басталды. Қазіргі таңда асфальтобетон демонтаж жұмыстары басталды. Ал Деркөл бағытындағы өзен үстімен тартылған көпірде шілде айының ішінде жөндеуді бастау жоспарланып отыр. Бұл кезде көлік қозғалысы біраз шектелетін болады. Айта кетейік, 2015 жылы біздің облыста жөнделер жол көлемі былтырғыдан 35%-ға артып отыр. 200 шақырымнан астам автожолды жөндеуге 6 миллиард теңгедей қаражат жұмсалмақ. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Гравриев, ТДК 42, телеарнасы. Қаламыздағы ғасы мекемесінің жұмысшылары үш айдан бері жалақыларын ала алмайды. Ішерге ас пен киерге киім алуға ақша табалмайтын күйге енген жұмысшылар кеше аталған мекеме кеңсесінің алдына жиналып, маңдай термен тапқан жалақыларын талап етіп шарғырды. Жұмысшыларының айтуынша, соңғы рет олар жалақыларын қаңтар айында алыпты. Содан бері міне жарты жыл өтті. Еңбекақысын ала алмай жүрген жұмысшылармен тілшіміз тілдесіп қайтқан болатын. Сюжетке зер салайық. Ашуға болуға барнамызға жүгінуді жөн санаған ғазес мекемесінің бұрынғы жұмысшылары көбайдан бері жалақыларын ала алмайды. Мекеме кеңсесін күн санап тұрауылдаудан жалықпайтын мына жұмысшылар жалақы жайымен басшылық бір хабар берер деген жауапсыз үміттен күдерлерін үзер емес. Осы уақытқа дейін жұмысшылардың бірін банк алқымнан қысып сотқа бермек болса, енді біреуінің баласына жедел ота жасау керек. Осындай жағдайға ұшырасқан жұмысшылардың бас аяғы 20-ға жоқ. Там нормально платили до Нового года, после Нового года. Жалақымды соңғы рет 2014 жылдың желтоқсан айында алдым. Ал жаңа жылдан соң қаңтар айында біздерді Маңғыстау облысындағы жаңа өзенге газ сымын тартуға жіберді. Міне қаңтар айынан бастап үш айлық жалақымды ала алмай келемін. Банк мені сотқа бермекші. Біздер күн сайын келгенімізбен мекемедегілер құр уәдемен шығарып салады. Ал біздер немен өмір сүрмекпіз? Газес ғимараты сыртынан тысқа шығып, төбе көрсеткен мекеме есепшісі Қаламқас Қонаева жұмысшыларды сәл күте тұруға қайта шақырды. Оның айтуынша аталған мекеме тығырықтан шығар жолды қарастыру үстінде көрінеді. Ал бұл іске қалалық прокуратура қызметкерлері газес мекемесінің бұрындары да құзырлы органдардың назарына ілігіп үлгергенін айтады. Бірақ ағымдағы жылы мұндай факты тіркелмеген көрінеді. Бұған себеп жалақыларын ала алмай жүрген жұмысшылардың прокуратура органына өтініш жазбау указанные граждане в текущем году в органы прокуратуры. Қазіргі уақытта аталған ұйым Маңғыстау облысы Ақтау қаласында тіркелген. Ағымдағы жылы аталған тұлғалар жалақы төлеу мәселесімен қалалық прокуратура мен еңбек инспекциясына жүгінген жоқ. Осы орайда айта кеткен жөн, прокуратура органында 51-09-90-50-79-95 сенім телефондары бар. Еңбек құқығы бұзылған кез келген жұмысшы тіпті құпия түрде хабарласуларына болады. Айта кеткен жөн, биылдыққа аймағымыздағы прокуратура қызметкерлерінің араласуымен 8 кәсіпорыннан жалақы талап етіліп, 105 миллион теңгеге 1340 жұмысшы тиесілі мекемеден жалақыларын қайтарып үлгерген. Сонымен жоғарыда аталған тұлғалардың еңбектерінің қорғалуына прокуратура органы араласпай, іс тынбайтынға ұқсайды. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сембеев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында апта соңына дейін сынап бағанасының төмендеуі сақталады, және жауын шашынды құбылмалы ауарай болады деп күтілуде. Бұл жөнінде қазгидромет мамандары хабарлап отыр. Солтүстік батыстан соққан желдің екпінімен күндіз температура 25 градусқа, ал түнде 15 градусқа дейін төмендеуі мүмкін. Шіліңгір шілденің бірінші жұлдызындағы ең ыстық күн 1931 жылы 41 градуспен тіркеліпті. 1953 жылы сынап бағанасы 7 градусқа дейін төмендеп, синоптиктердің тәжірибесіндегі ең салқын күн ретінде есте қалған. Аптаның соңына дейін облыс аймағында өткінші жаңбыр, найзағай күтіледі. Жел солтүстік батыстан 9-14, демалыс күндері желдің жылдамдығы 18 метр секундқа дейін жетеді. Ауа температурасы түнде 15-20, күндіз 25-30 градус жылықты көрсетеді. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.